Сәлем, сәлем баршаңызға. Каналыма қош келіпсіздер. Бүгін осындай доғал пепероми гүлінің үлкен 2-3 жылдық қателігін көрсетейін деп тұрмын. Ешқандай топырағына қоспасыз, құнарсыз тарфеной топырақ біріншіден, және де мынандай үлкен құмыра. Барлықтарыңызға айтамын, гүлдеріңіз үлкен құмырада отырса үлкен қателік. Бұдан гүліңіз үлкейіп өсіп кетпейді. Именно пепероми гүліңіздің жапырақтары майдаланатын болады, және де асты әжімделеді. Одан кейін осындай сары түске енеді. Себебі ешқандай топырақ құнарсыз, витаминсіз болып тұрғаннан кейін екі есе, бір есе құмырасын кішірейтесіздер де, мынаның барлық ескі топырағын осылай алып алып, босатып алып, менің каналымда дайындалатын құнарлы топыраққа қазір отырғызатын боламыз. Және де атросканы қалай алу керектігін сіздерге көрсетемін. Тамыры осындай қылқанды болып келеді. Әрең босаттым, себебі ешқандай құнарсыз, ешқандай қоспасы жоқ гүл болып тұрған ғой құмырада. Және де кішкене шіру пайызы бар. Енді босатқан кезде түседі, түсті де. Міне қараңыздар, осылай түседі. Ол түскен ешқандай несі жоқ, қорқыныштылығы жоқ, қараңыздар. Енді гүлді қандай құмыра таңдаймыз? Құмыра таңдаған кезде тамырды ішіне салып көреміз. Міне осылайынан тұру керек. Бүйтіп сәл көтерген кезде астына дренаж, бір слой топырақ кетеді деп есептейсіздер. Қатты батырғанда осылай кіріп тұрады. Бұл біріншіден таңдап тұрмыз. Енді екіншіден бүйтіп жанынан көрген кезде былай-былай қатты тар болып тұрмаса болды. Міне астындағы тесігі осылай қала берсін. Үлкен тесік жасамаймын, өйткені жазда топырақ тез құрғайды. Міне бір слой топырақ салып, дренаж салып, керамзит үстіне топырағын саламыз. Міне бір слой топырақты да салдық. Құнарлы топырақ менің каналымда бар, өтіп көрсеңіздер болады. Шұңқырлап жасап көреміз де, тамырын тағы бір орналастырып көреміз. Нормально тұрса, яғни жақсы тұрса, осындай мөлшерде үстіне топырағын салып орналастыра береміз. Және де қараңыздар, қандай қылып жан жағына слабый қылып өсіп кеткен гүл. Сондықтан сынып қалмас үшін бір қолыңызбен ұстап тұрып, жан жағына топырақтарын салып бекітеміз. Міне осылай орналастырып, бекітіп отырғыздық. Келесі жасалатын жағдай сарғайып, әжім түскен жапырақтарын гүлге қатты күш салмай алып тастаймыз. Егер болса, өйткені сарғайып, ары қарай бұл күшін жұмсап тұрады. Бұны өсірудің қажеті жоқ бұндай сары жапырақтарды. Осылай әжім түскен сары жапырақтардың барлығын алып тастаймыз. Бұл бірінші жасалатын жағдай, екінші жасалатын жағдай, мынаның барлығы салбырап, жан жағына түсіп жатыр. Енді осыдан түн формасын бұзбай, әдемілігін сақтап, міне қараңыздар, 6-5 жерден осылай шашырап өсіп тұр. Шашырап өсіремін десеңіздер, әрбір жерінен осылай жіппен, міне әрбір бұрышынан жіппен ұстап, үстіп бекітіп, әдемі арка жасап қойсаңыздар болады. Арка дегеніміз өткел, иә, осылай. Бекіш күш құрал жасасақ, бұл гүл әдемі болып тұрады. Міне қараңыздар. Ондай қып жасамайым десеңіздер, атроска алуға болады. Менімше атроска алмай жасауға болады. Бірақ енді бұл жатып өскеннен кейін жатқан беті жағында ешқандай жапырақтар оңынан тұрмайды. Бұл бәрібір өстіп арка жасаған жағдайда да оңынан тұрмайды. Оны жасауға болады, бірақ та әдемі көрінбей қалады. Сондықтан әрбір 15 сантиметр дегеннен атроска қиып сіздерге көрсететін боламын. Атросканы қалай дұрыс алу керек? Әрбір кесетін пышақ, не болмаса қайшыңызды перекіспен обработка жасап аласыз. Және де 15-20 сантиметрден ұзын атроска алмайсыз. Ол қалай? Мына жерде буыны тұр, иә? Осы буыннан төмен 1 сантиметр өтеміз де түп түзу қылып кесеміз. Міне. Және де тамырлататын кезде, қазір қалай тамырлататындарыңызды бөлек айтатын боламын. Міне, бір жағы қалды, жақсы. Оның мына кескен буынның жанында осылайынан гүл шығып тұрған болса, тіпті жақсы. Болмаса, қазір тағы да бұтақтарын қалай қиятынын көрсетемін.
Міне екінші кетті, екіншінде ешқандай бұтақ жоқ жанынан шығып тұрған. Бірақ қазір атроска алсаңыз шығуы ықтималдығы мол. Мынау жерде 10-15 сантиметр. Екінші жапырақтан буын шығу үшін үстінен 1-2 сантиметрлеп дүзулеп қиып алып тастаймыз. Міне әр қайсысын осылайынан гүлге жеңілдік сыйлап 15-20 сантиметрден осылай буындардан төмен түсіп, егер буын аралығы жақын болса қайтеміз деген кезде, мына буынға, жоғары жақтың буынына қатты жақындатып барып осылай қиястар. Мына жердегі буынға 1 сантиметр міндетті түрде қалу керек, яғни мына үлкен гүлге. Бұдан кейінде осылай жасайтын боламыз. Міне барлығын осылай кесіп тастайсыздар. Міне, егер сіздер мына жапырақтың түбінен буын қалдырып кесетін болсаңыздар, қиғаш кесіңіздер. Түзу емес, қиғаш. Себебі мына жерде бүртікте жапырақ оянып келе жатыр. Сол жапырақ алдыда өскін болып өсіп кету үшін. Міне, гүліміз өте жинақы, әдемі болып қалды. Сразу суара берсеңіздер болады. Себебі біз двойной стресс сыйлап тұрмыз. Екі есе стресс ол бірінші отырғызуымыз, тамырын қозғауымыз, екінші осылай атроска алуымыз. Жалпы пеперомия гүлін қырқып тұрған жақсы осылайынан. Қаншалықты көп қырқып формасын жақсы келтірсеңіз, соншалықты жалдымыз жаз, гүліңіз әдем болып өседі. Бұл біріншіден. Екіншіден бұл жапырағы осындай қалындап толстый болып болатын болады. Мына жерде майда жапырақтар өте көп. Сол жапырақтар ірленеді, Аллах берсе. Одан кейін сарғаюы тоқтайды. Сарғайған әрбір жерден әжімді осындай кішкентай жапырақтар көрсеңіздер, алып тастаңыздар. Өткені гүл бұған артық күшін жұмсайтын болады. Ол бізге қажет емес. Бар ақпаратым осы. Енді мына жерден атросканы қалай саламыз? Осылай осылай жапырағынан сала салмаймыз. Жапырағын аккуратно осылай үзіп аламыз. Бұл жапырақ егер сау жапырақ болса, жапырақтан көбейту менің каналымда бар. Қаз видеоның соңында ссылка етінде қалдырып өтем. Осылай екі жапырақты аламыз. Неге? Мына жерде 1-2-3-4-5 сантиметрлік орын қалу керек. Неге деген сұраққа осы жерден тамырлар шығарады. Бәрібір де сіз суға салған кезде мынау шіріп кетеді. Сосын дұрыс тамыр шығара алмайды жан жағынан. Отырғызған кезде бәрібір бұл жапырақ сізге мешать ететін болады. Яғни кедергі жасайды. Міне бір, одан кейін екіншісінде тура солай жапырақтарын кеспей, просто осылай қиып алып тастайсыз да, жапырақтан көбейтесіз және осыны тамырлатасыз. Міне. Сіз 5-еу кесіп алсаңыз, сізде 5 атроска дайын деп есептеуге болады. Жапырақтан өндірген кезде үлкен болу керек па, кіші болу керек па, разница жоқ. Яғни ешқандай не роль ойнамайды, сондықтан осындай қылып қалдырамыз орынды. Бұл тамыр шығаруға орын дайындаймыз ұжы күлді. Міне. Осылай тамыры жапырақтарының барлығын алып тастаймыз. Ең соңғы жапырақ. Сіз жапырақ алған сайын бұл гүл тез тамырлайды. Себебі жапырағына емес, күшін тамырына жұмсайды ғой суға салғанда. Сондықтан тамыр жапырақтарын алып тастаған кезде еш қорықпай, осылай сындырып-сындырып алып тастаңыздар. Міне, қаншалықты көп орын қалып жапырақты алсаңыздар, соншалықты тез тамыр шығатын болады. Қисық болса ештеңке етпейді, отырғызу барысында түзетіп, тамырлатып алғаннан кейін отырғызсаңыздар болады. Бекіткіш құралмен бұл бір. Бұл атроскалар 5-еу сразу активированный угольді аптекадан алып келіп алып, езіп бір таблетканы кішкентай мынандай стаканға езіп, міне бір таблеткасын. Осының барлығын біріктіріп, тығыз болсын, орналастыратын ыдысыңыз және шыны болсын. Сөйтіп орналастырасыз да, активированный угольді езіп қойып, аптасына бір рет су алмастырасыз. Екінші алмастырған аптасындағы суыңыз активированный уголь қоспасаңыз болады. Үшінші аптасындағы тамыр шықпай жатса, үшіншісінде тамы активированный уголь қосасыз. Активированный уголь не үшін керек? Белсенділігін көмір. Мына жерге ешқандай зиянкес түспей, тамырының тез шығуына көмектеседі. Және де мына жапырақтарды да сразу топыраққа саласап тамырлатсаңыз болады. Мен айттым, жаңа видеом бар. Осы видеоның соңында ссылка болады. Өтіп көрсеңіздер болады. Болмаса, бұны да суға бетіп біріктіріп, бірінің үстіне осылай бірі салып,
сразу суға қасына салып қойсаңыздар болады. Осылайынан тез өнетін, тез тамырлайтын, тез өсетін пепперомия гүлінің күтімі осымен бітті. Келесі видеоды кезіккенше қош сау саламатта болыңыздар.